Саламатсыздар ма оқушылар, 8-ші сынып алгебра кітабының 2-115-ші есебін шығарамыз. Бізге теңдеуді шешімдер деген. Ендеше бірінші есепке қарайтын болсақ, бізде мына жерде модулдың ішінде x тұр, иә. Енді осы x-ті біз бірлет минуспен, бірлет плюспен 2 түрмен шығарамыз. Ендеше жазайық. Біріншісі оң санмен аламыз. Оң санмен алған кезде теңдігімізді ешқандай өзгеріссіз қалпынша жазамыз, иә. Тең болады 0-ге. Екіншісін минус санмен аламыз, ол кезде бізде 7-нің алды минус болып өзгереді. Болды, енді осы екі теңдікті шығарамыз. Бірінші теңдікті мен А деп жазайын, екінші теңдікті Б мен алайын. Бірінші теңдікті жазайық мына жерге. Қосылған 10 тең болатын 0-ге. Бұл жерден біз беттің формуласын пайдаланып шығаратын болсақ, x1 мен x2-нің қосындысы бізде минус 7 болу керек. x2 2 мен 2-1-дің көбейтіндісі бізде мынау көбейту. Мынау көбейту бізде 10 болу керек, иә. Енді осыған бағына отырып, біз x1 мен x2-ні табатын болсақ, бізде минус 5 пен минус 2 шығады екен. Тексеріп көретін болсақ, минус 5-ке минус 2-ні қосатын болсақ, минус 7 шығады. Минус 5 пен минус 2-ні көбейтетін болсақ, плюс 10 шығады. Енді бұл жағдайында қалай болады? 2 квадрат минус 7x қосылған 10 тең болады 0-ге. 2-1 мен x2-нің қосындысы бізде 7 болу керек. 2-1 мен x2-нің көбейтіндісі бізде 10 болу керек. Ендеше табатын болсақ, 2-1-міз бізде 2 болса, 2-2-міз бізде 10. 2-ні қосатын болсақ 7, 2-ні өзара көбейтетін болсақ 10. Сонда жалпы біздің есебіміздің жауабы 2-1-міз минус плюс 2-ге тең, 2-2-міз минус плюс 5-ге тең болады екен. Келесі екінші есепті де дәл солай шығарасыздар, оны сіздерге қалдырамын. Үшінші есепті де дәл солай шығарасыздар. Жарайды, бұны шығарып берейін үшінші есепті. 2 квадрат минус 11x қосылған 30 тең болатын 0-ге деп бір шығарамыз. 2 квадрат плюс 11x қосылған 30 тең болатын 0-ге деп бір шығарамыз. Бірінші теңдікті мен А деп алайын. Олай болса, бірінші теңдік үшін шығаратын болсақ, қосылған 30 тең болатын 0-ге. 2-1-міз бен 2-2-міздің қосындысы 11 болу керек. 2-1 мен x2-міздің көбейтіндісі 30 болу керек. Осы теңдікке қарай отырып, бұл бізде беттің формуласы, иә. 2-1-міз бізде 5, 2-2-міз бізде 6. 2-ні өзара қосатын болсақ, 11 шығады. 5-ке 6-ны қосатын болсақ, 5 пен 6-ны көбейтетін болсақ, бізде 30 шығады. Енді бұл жағдайында шығарып көреміз. 2 квадрат қосылған 11x қосылған 30 тең болады 0-ге. 2-нің қосындысы бізде минус 11 болу керек. 2-нің көбейтіндісі бізде 30 болу керек. Олай болса, біздің есебіміздің жауабы 2-1-міз минус 5-ге тең, 2-2-міз бізде минус 6-ға тең. Минус 5 пен минус 6-ны қосатын болсақ, минус 11 болады. Минус 5 пен минус 6-ны көбейтетін болсақ, 30 болады. Сонда біздің жалпы есебіміздің жауабы 2-1-міз минус плюс 5-ге тең, 2-2-міз минус плюс 6-ға тең болады екен. Келесі бізде 3-ші есеп, 4-ші есеп. Бұл біздің 3-ші есеп болған. Енді 4-ші есеп. 4-ші есепте мына жерге модул деп жазып кетіпті, бір модулын артық салып кетіпті. Жалпы біздің есебіміз мынандай болу керек. 2 квадрат қосылған 5x тең болады минус 8 деген есеп болу керек. Енді мына теңдіктен кейінгі минус 8-іміз бізде 0-ден кіші болғандықтан бұл есептің жауабы жоқ деген сөз. Келесі 5-шісі. 2x квадрат қосылған модул 2 тең болады 1. Бізге берілген есеп осындай. Енді бұны біз бірлет минуспен, бірлет плюспен шығарайық. Бірінші жағдайда 2x квадрат қосылған 2 теңдіктің оң жағында тұрған 1, оны келесі жағынан шығаратын болсақ, минус 1 болады, тең болатын 0-ге. 2x квадрат, екінші рет біз модулдағы x-ті минус пенен жазамыз, минус x деп. және де теңдіктің оң жағында тұрған бірді келесі жағына өткізетін болсақ, минус 1 болар еді, тең болады 0. Вот, міне қайтеміз, осы екі жағдайда біз шығарады екенбіз. Біріншісін а жағдай деп алып көрейік. 2х квадрат қосылған 2х минус 1 тең болады 0-ге. А бізде 2-ге тең, Б бізде 1-ге тең, С бізде минус 1-ге тең. Дискриминантның формуласын жазатын болсақ, Б квадрат минус 4асы тең. Тасканы кішкене жоғары көтеріп алайын. Слишком где-то круто. Вот. Б бізде 1, 1-дің квадраты 1, минус 4 көбейту, А бізде 2 көбейту, С бізде минус 1. Тең болады 1. 4-тің алдында минус бар, 1-дің алдында минус бар. Минус пенен минус 1-ге бізге плюсті береді. 4 пен 1-ді көбейтемін 4, оны 2-ні көбейтемін 8. 8-ге 1-ді қоссам 9. 2x1-іміз тең болады, минус Б қосылған дискриминант түбір астында бөлінген 2а. Минус Б бізде 1-ге тең қосылған дискриминант бізде 9 түбір алатын болсақ 3 болады. 2 көбейту А бізде 2-ге тең. Минус 1-ге 3-ті қосам деген сөз 3-тен 1-ді азайтамын деген сөз, яғни 2. 2-ні 2-німен көбейтіп 4. 2-ге қысқартамыз. 2-ні 2-ге қысқартам 1, 4-ті 2-ге қысқартсам 2. 2-тен 1 дегеніміз не деген сөз? 0,5-ге тең деген сөз. Келесі, x2-мізді табатын болсақ, минус b, минус дискриминант түбір астында бөлінген 2а тең. Бұл бізде минус 1, минус дискриминант бізде 9 түбір алатын болсақ, 3-ге тең болады. 2 көбейту А бізде 2. Минус 1, минус 3, минус 4 болады. 2 мен 2-ні бөлем 4. Минус 4-ті 4-ге бөлем 1. Сонда біздің есебіміздің жауабы не болды? 2x1-іміз 0,5-ге тең болса, 2x2-іміз бізде минус 1-ге тең болды. Келесі біз екінші бұл жағдайындағы теңдігімізді шығарайық мұнан. Мына жерге алдымен жазып алайын ба? Қазір бұлай жоғары көтеріп алып жазайын. Теңдігіміз бізде мынандай, бұл жағдайында 2х квадрат минус 2х минус 1 тең болады 0-ге. А бізде 2-ге тең, Б бізде минус 1-ге тең, С бізде минус 1-ге тең. Дискриминантын табу үшін формуланы жазайық. Б квадрат минус 4асы тең. Б бізде минус 1, минус 1-дің квадраты 1. Азайтамыз 4 көбейтеміз, А бізде 2 көбейтеміз, С бізде минус 1. Тең 1. 4-тің алдында бізде минус бар, 1-дің алдында минус бар. Минус пенен минус 1-ді бізге плюсті береді. 4 пен 2-ні көбейтем 8, 8 пенен 1-ді көбейтемін. 8, 1-ге 8-ді қосамын, 9. 2x1-ін шығаратын болсақ, минус b плюс дискриминант бөлінген, түбірге аламыз 2а. B бізде минус 1, формуланы минусын қоса алатын болсақ, плюс 1 болады, қосылған. Дискриминант бізде 9, түбір алатын болсақ, 3 болады. 2 көбейту, а бізде 2. 1-ге 3-ті қосамын, 4, 2-ні 2-мен көбейтемін, 4. 4-ті 4-ге бөлсем 1. 2x2-іміз тең болады, минус b, минус дискриминант түбірдің астында бөлінген 2а тең. Б бізде минус 1, формуланың минусын қоса алатын болсақ, плюс 1 болады, минус дискриминант бізде 9, түбір алатын болсақ, 3. 2 көбейту, а бізде 2. 1-ден 3-ті азайтамын, минус 2, 2-мен 2-ні көбейтемін, 4. 2-ке қысқартайық, минус 1 болады, 2 болады, яғни 0,5. Жалпы біздің есебіміздің жауабы сонда мынандай шығады екен. 2x1-іміз тең болады, минус плюс 0,5, 2x2-іміз тең болады, минус плюс 1-ге. Келесі 6-шы есепті шығарайық. 2х квадрат минус 5х минус 7 тең болады 0-ге.